Оңтүстік Қазақстан облысында биыл мақта алқабының көлемі 110 мың гектарға дейін ұлғаймақ. Қазірдің өзінде ақалтынның отаны саналатын Мақтаарал ауданында жұмыс қызған. Шаруалар дәннің шөлге шыдамды және өнімді көп беретін жергілікті түрін себуде. Биылдан бастап жоғарғы сұрыпты тұқымға берілетін субсидия көлемі 70%-ға дейін жетеді. Оған қоса ірленген қожалықтарға техника сатып алу мен тыңайтқыштарға берілетін жеңілдік те ұлғаяды. Тақырыпты егін алқаптарында тынымсыз еңбек етіп жатқан диқандармен жүздесті. Сөз қайтқан тілшіміз сабақтайды. Биыл оңтүстікте ауа райы өте қолайлы болып тұр. Осындай сәтті тиімді пайдаланған шаруалар қазірдің өзінде алғашқы өнім жинап үлгерді. Мына жерден 40 қабатты теріп болғаннан кейін бұл жерлердің орнына жаңа технологиямен мақта егіледі. Терең қопсыту әдісі біріншіден жердің құрамындағы ылғалды сақтаса, екіншіден өнімділікті екі есеге дейін арттыруға мүмкіндік береді. Ертерек қамқор ететін жасаған мақтааралдық диқандар осылайша жылына екі рет өнім жинамақ ниетте. Ал мына қожалық жақында ұсақ 675 шаруашылықтың басын біріктіріп іріленіпті. 4 мың гектардан астам жерге мақтаның жоғарғы сортын сеуіп жатыр. Бақша өнімдерін бірқатарын егіп қойған. Ауыспалы егін түріне көшкен диқандар әрдайым озық технологияны қолданады. Ол өнімділікті арттырады. Өндірістік кооператив енді ескірген техниканы жаңасын алмастырмақ. Кооперативке бірігіп техникалар алу, бірігіп тиімді болып отыр. Қазір бізге мемлекет тарапынан техникалар беріп жатыр. Құда қаласа осы биыл 3 жылға бөліп беріп жатыр оны. 98 техника. Тиімділігі сол 30% жеңілдікпен беріп жатыр. Диқандар агротехникалық талаптарды қатаң сақтау арқылы мол өнім алуға қол жеткізіп келеді. Оған жергілікті ғалымдардың ойлап тапқан шөлге шыдамды және көсекті көп байлайтын мақта тұқымының жаңа сорты да көмегін тигізуде. Ғылыми зерттеу институтының ғалымдары ойлап тапқан мақтаның Мырзашөл 80 және Мақтаарал 40-11 деген сортына сұраныс артқан. Ендігі жерде мемлекет тарапынан әр гектарға егілген дәнге жұмсалған шығын субсидияланады. Тұқымы жақсы болса ғана өнімі жақсы болады. Сондықтан да мынау мақтаға ерекше біз сондай іс-шара қолданбақшымыз. Бұл жердегі бүкіл бірінші репродукциялық тұқымның қажеттілігін толық өтейтінде қылып өзгертпекшіміз. Және де 50%-дан 70%-ға дейін ұлғайтпақшымыз субсидиялау нормасын. Озық тәсілге көшкен диқандар мақта зиянкестеріне қарсы химиялық қоспаларды емес, көсек құртын жейтін көбелектерді көбірек қолданған жөн деп отыр. Өйткені реагенттер уақыт өте келе жердің құнарын жояды, ал биологиялық тәсілмен алынған үш түрлі жәндіктер зиянкестерді жеп қоректенеді. Бір гектарға трихограмманың 100 грамы жеткілікті екен. Міне ұрық. Осыны біз қырқып-қырқып шаруаларға дайындап қоямыз. Мақтаның ішіне тастайды, бұлар тіріледі. Үш күннен кейін тіріледі мыналар, тастағаннан кейін күннің ыстығына. Тірілгеннен кейін майда-майда сары жәндікке айналады да мыналар. Сосын ұрықты жейді, құрттың ұрығын жейді, тұқымын. Одан кейін майда құрттарды шағып өлтіреді. Жерін өскен диқандар осылайша мейлінше қоршаған ортаға зиян аз және пайдасы көп тәсілге көшкен. Жергілікті шаруалармен жүздескен ауыл шаруашылық министрі Асылжан Мамытбеков жұрттың көкейінде жүрген сауалға жауап берді. Министр бірінші кезекте жер асты суын төмендету үшін тік және көлденең дренаждарды жөндеу және алқаптарға су жеткізетін каналдарды тазалау күн тәртібінде тұрған мәселе екенін атап өтті. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кезет.